Саламатсыздар ма, құрметті тыңдаушылар. Дәріс тақырыбы білім беру жүйесінде қолданылатын жаңа педагогикалық технологиялардың негізгі ұстанымдары, мақсаттары. Дәрістің жоспары ғылыми-педагогикалық зерттеулерге талдау, оқыту технологияларының мақсаттары және дамыта оқыту жүйесі. Бүгінгі таңда республикадағы жаңа аймақтағы экономикалық нарықтық қатынастардың қалыптасу жағдайында еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуы, қоғам өмірінің барлық саласында, соның ішінде мектепте оқыту мазмұны мен оқытудың жаңа әдіс-тәсілдерін жетілдіру өзекті мәселелердің бірі болып отыр. Оқытудан күтілетін нәтижелер тізбесін негізге ала отырып, әртүрлі деңгейдегі тапсырма түрлерін ауызша тексеру, жазбаша тексеру, тапсырма беру, жауапты талдау тапсырмалары, бір ғана дұрыс жауабы бар тапсырмалар, ашық және еркін жауабы бар тапсырмалар, түрлі практикалық сипаттағы тапсырмалар түрінде қарастыруға болады. Ғылыми-педагогикалық зерттеулерге жасалынған талдау жаңа педагогикалық технологиялардың бірнеше түрлерін бөліп көрсетуге мүмкіндік берді. Енді солардың ішінен оқу үдерісіне қолдануға ұсынылатын бір қатарына тоқталайық. Оқытудың проблемалық оқыту технологиясы тірек сигналдары арқылы оқыту технологиясы. Авторы Шаталов, теория және практиканы блок түрінде топтау, тірек схема, тірек конспект түрінде берілген теориялық материалдарды сыныпта меңгеру, үйде өз бетінше іздену, жұмыс жасау, түсіндіре басқарып, оза оқыту, алынатын білімнің алғашқы бөлігін алдын ала оқыту, деңгейлеп саралап оқыту технологиясы бірнеше деңгейлік тапсырма беру және тағы басқалар жүзеге асыруға мүмкіндік береді. Оқытудан күтілетін нәтижелер тізбесін негізге ала отырып, әртүрлі деңгейдегі тапсырма түрлерін ауызша тексеру, жазбаша тексеру, тапсырма беру, жауапты талдау тапсырмалары, бір ғана жауабы бар тапсырмалар, ашық және еркін жауабы бар тапсырмалар, түрлі практикалық сипаттағы тапсырмалар түрінде қарастыруға болады. Тапсырмалардың мұндай түрлері оқушының іс-әрекеттік компоненттік тәсілге бейімделуіне мүмкіндік береді. Әртүрлі әдістерді қолданумен оқушылар бірін-бірі тексеру арқылы есептің дұрыстығына көз жеткізулеріне болады. Дамыта оқыту технологиясы, дамыта оқыту жүйесі жеке тұлғаны жеделдете қарқынды барлық сапалармен сәйкестікте жан-жақты дамытуға бағытталған. Ал оқытудың модульдік технологиясы оқу үдерісін мақсатты жобалап құруға болады. Еліміздегі мектептердегі оқу-тәрбие үдерісінде деңгейлеп оқыту технологиясы авторы Қараев, жүйелік негізде оқыту технологиясы авторы Қалиев, шоғырландырып қарқынды түрде оқыту технологиясы авторы Әбдіғалиев, Нұрахметов, блоктық модульдік технологиясы Жанпейісова қолдау табуда. Қалымдардың пікірінше, шағын комплектілі мектептер жағдайында оқу-тәрбие үдерісін ұйымдастыруда жүйелік негізде оқытумен шоғырландырып, оқыту технологияларының оқыту сапасын арттыруда дидактикалық мүмкіндіктері мол. Оқу-тәрбие үдерісінде қолданып, айтарлықтай нәтиже беріп жүрген жаңа педагогикалық технологиялар келесілер. Лысын Кобаның алдын ала оқыту технологиясы, Хазанскиннің есептер шығару, Пылтышевтің физикадан есептер шығару, Шаталовтың тірек сигналдарын пайдалану арқылы интенсивті оқыту технологиялары, Эрниевтің мәселелік оқыту, оқытудың белсенді әдісі және тағы басқалар. Ал соңғы жылдары оқытудың модульдік технологиясы мен Дьяченконың оқытудың ұжымдық тәсілі, сондай-ақ профессор Қараевтың оқытуды дифференциялау және білім беру, демократияландыру мен ізгілендіру ұстанымдарына негізделген жаңа педагогикалық компьютерлік технологиясы еліміздің көптеген мектептерінде қолданып жүр. Мәселен, Эльконин, Давыдовтың бірлесе жасаған дамыта оқыту жүйесі бір-бірімен тығыз байланыста, әрі мынадай ұстанымдарға негізделген. Жоғары деңгейдегі қиындықта оқыту, теориялық білімнің жетекші рөлі, оқу үдерісін оқытушының сезінуі, оқу материалын жетеде оқыту, барлық оқушылардың дамуы үшін жүйелі жұмыс жасау. Занковтың оқыту жүйесінде оқушы өзін емін-еркін сезінеді, оның әлеуметтік мүмкіндігі мен дербестігінің дамуына жағдай жасалады. Осы жүйеде оқушы мен мұғалімнің арасындағы жаңаша қарым-қатынастың іргетасы қаланады. Мұғалім түсіндіруші, оқытушы тұрғысында емес, оқушының
оқу әрекетін ұйымдастырушы, бағыттаушы ретінде көрінеді. Білім беруді ізгілендіру технологиясы. Білім беруді ізгілендіру технологиясының негізін қалаған Аманашвили. Мақсаты – баланың жеке қасиетін аша отырып, азамат етіп тәрбиелеу, баланың жаны мен жүрегіне жылулық ұялату, танымдық күшін қалыптастыру және дамыту білімін кеңейтуге, тереңдетуге жағдай жасау. Ал ерекшеліктері ынтымақтастық педагогикасы тұжырымдалады, бала психикасы дамуға, есеюге және еркіндікке құштарлығын қалыптастыру, әсемдікті, әдемілікті сезіну, қабылдау, рухани жетілу, ізгілікті жеке қарым-қатынас жасау, ата-анамен бірлесіп жұмыс жасау, оқыту мен тәрбиелеудің бірлігі. Проблемалық оқыту технологиясы негізгі мақсаты оқушыны өз бетінше ізденуге үйрету, олардың танымдық және шығармашылық икемділіктерін дамыту. Проблеманы оқыту технологиясының ерекшелігі де оқушының белсенділігін арттыру және оқу материалдарын баланы қызықтыратындай құпиясы бар мәнге жеткізу. Себебі оқушы материалдарды сезім мүшелері арқылы қабылдап қана қоймайды, білімге деген қажеттілігін қанағаттандыру мақсатында меңгереді. Проблемалық оқыту технологиясының моделі жаңа білім, білік, дағды оқыту қызметінің мазмұны, жаңа білім, білік, дағды ойын дамыту оқушының қызметі, бұл проблеманы шешу, проблеманы мойындау, психологиялық, проблемалық ситуация, ал мұғалім тарапынан ақпарат беріліп, көмек көрсетіледі және психологиялық, проблемалық ситуацияны оқушымен бірлесе отырып шешеді. Тірек сигналдары бойынша оқыту технологиясы, тірек белгілері ақырлы оқыту технологиясының негізін қалаған Шаталов мақсаты әр оқушының білім, білік, дағдыны қалыптастыру, жеке ерекшеліктерін ескере отырып барлық балаларды жеделдете оқыту, технологияның мазмұндық ерекшелігі, материалдар ірілендіріліп беріледі, блоктік түрде беріледі, оқу материалын тірек сызбалары конспектілеу арқылы берілуі және берілетін ақпаратты ойды айқын бейнелейтін тірек конспектісі. Ұжымдық оқыту технологиясы мақсаты әр оқушының қабілетін дамыту, еңбек етуге баулу, ұйымшылдық қабілеттерін ояту, ынтымақтастыққа тәрбиелеу, өзін өзі басқаруға, байқынбастыққа жетелеу. Ерекшеліктері жекелей оқыту, жұптық оқыту, топтық оқыту, ұжымдық оқыту, оқушы, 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 оқытушы, оқушы, үйретуші міндеттерін атқарады. Талаптары әр оқушының еңбегі пайдалы болуы керек, өзінің ғана емес, басқаның да еңбегіне жауапкершілікпен қарау, өзі оқи отырып өзгені оқыту, түсінбегенді түсіндіру, меңгергенінше меңгерту жатады екен. Технологияның жүргізілу кезеңдері біріншісі тапсырмаларды даярлау кезеңі, берілген тапсырмалармен танысу, шағын білімдерге бөлу, әр бөлімдерге ат қою, тексеру сұрақтарын даярлау, жоспары құру, жоспарға сүйене отырып, текст мазмұнын меңгеру. Екіншісі тапсырманы екінші оқушыға түсіндіру кезеңі, тақырыптың мақсаты не, жоспармен таныстыру, мазмұнын түсіндіру, бақылау сұрақтары бойынша түсінгенін зерттеу. Үшінші кезеңі өз бетінше жаттығу жазау, тәжірибе жасау, есеп шығару, шығарма жасау және түсінгенін баяндау кезеңі. Тәрбиелік мәні өзін өзі басқару, өзін өзі қызмет ету, жауапкершілікті сезіну, басқаның еңбегін бағалай білуі, ұқыптылық, белсенділік және адалдық, байқампаздық, зейінділік, ынтымақтастық, ұжымдық, бәрі бірі үшін принципінің орындалуы. Кабуш технологиясы тәрбиеленуді ізгілендіру жүйесі. Мақсаты оқушылардың бойында өзін-өзі жетілдіру қабілетін қызығушылығын дамыту және өзін-өзі тану қажеттіліктерін қалыптастыру. Адам қоғам мүшесі тұлға азамат тізбегін жүзеге асыру. Азаматтық тәрбие әлем мәдениетін құқықтық мәдениетті қалыптастыру. Тұжырымдамалық негізі тәрбиенің ізгіліктік жүйесі, тәрбиенің адамгершілікті және демократиялық сипаты, тәрбиенің мақсаты оқушылар қызметі, ізгілік қызметін жүзеге асыру, ынтымақтастық, еңбек серіктестік, достық және олардың постулаттары. Мазмұнның ерекшеліктері жанұялық тәрбие беру, жалпы адамдық, мораль және мәдениетке тәрбиелеу, салауатты өмір салтын қалыптастыру, өзіне дұрыс қарым-қатынас орнату, азаматтық және ұлттық әлеуметтік мәдениетке жетелеу және өмірге қабілеттендіру жатады екен.
әдістемелік ерекшеліктері тәрбие негізгілер атқарады, болжаған жетістікке жету жолында үздіксіз тізбекті жұмыс жүргізіледі. Кез келген балаға сенімділікпен қарау, күштеусіз, зорлықсыз тәрбиелеу, тұлғаны өзіне өзінің дұрыс қарым-қатынасын орнату, еркіндік, шығармашылыққа жетелеу, ізгілікті ойлауға үйрету болып табылады екен. Назарларыңызға рахмет.